Армысыздар, қадырлы көрермен, сапалы медицинаны қол жетімді етіп, емханалардағы жүктемені азайту. Бұл Наурызбай ауданындағы күн тәртібіне қойылған мәселелер. Аталмыш түйткілді қолға алған қала билігі құрамыз, Шұғыла шағын аудандарында 500 келушіге арналған 2 жаңа емхана мен Ақжар шағын ауданында 200 орындық дәрігерлік амбулатория салуды жоспарлап отыр. Ауданда тағы нендей бастамалар жүзеге асуда? Әлеуметтік инфрақұрылымның қарқыны қандай? Осы тақырыптар төңірегінде бүгін Наурызбай ауданы әкімінің орынбасары Бағлан Таныбаев мырзамен сөз өрбітеміз. Бағлан Ерболұлы, қош келдіңіз. Саламатсыздар. Жақсы, алдымен ауданның әлеуметтік экономикалық дамуына тоқталсақ, қандай жетістіктері бар деп айтар едіңіз? Жыл сайын ауданның экономикасы оң динамикамен дамып келеді. Атап айтсақ, бұл кейбір көрсеткіштер атап кететін болсақ, бұл салық өсімдері мысалы осы 7,5 ай ішінде 14 миллиард теңге түскен, қосымша жаңадан 2700-дей жаңа жұмыс орындары құрылды. Енді мына аудан дамып, үйлер салынып, қосымша жаңағы Абай даңғылы, Төле би даңғылы деген сияқты көшелерін созу жұмыстары өтіп жатыр. Сондықтан кәсіпкерлердің де саны артуда. Мысалы, былтырмен салыстырғанда кәсіпкерлердің саны биыл 50%-ға артып, қазіргі уақытта 14,5 мың құрып отыр. Жалпы осы 7 айдың ішінде ауданға 81 миллиард теңге инвестиция тартылған болған. Бұның басым бөлігі 60 миллиард шамасында, бұл тек қана тұрғын жаңадан тұрғын үйлердің құрылысына бағытталған. Жақсы. Бүгінде Наурызбай ауданында көп қабатты тұрғын үйлер кешені қарқынды салынуда. Бұл ретте ауданның әлеуметтік инфрақұрылымын дамытуды қалай жоспарлап отырсыздар? Онда үй салғаннан кейін балабақша керек, мектептер керек дегендей. Шынында да біздің аудан бойынша қаланы алғанда біздің ауданда көптеген тұрғын үйлер кешендері салынып жатыр. Айта кететін болсақ, мына 7 айдың ішінде 267 мың шаршы метр тұрғын үйлер іске қосылды. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 11%-ға артып отыр. Қазіргі уақытта аудан бойынша 19 тұрғын үй кешені салынып жатыр. Бұл 19 тұрғын үй кешенінде 9 мың пәтерге арналған 208 үй салынып жатыр. Әрине енді бұл жаңа үйлердің құрылысы болғаннан кейін бұл халықтың саны да артуда. Бұл халықтың саны артқаннан кейін әлеуметтік жаңағы нысандарға да бір сұраныс болады. Бұл мәселелерді шешу үшін қазіргі уақытта мына бірінші қыркүйек қарсаңында ауданда 2 жаңа мектеп ашылады. Бұл Қалқаман ықшам ауданында 1500-ге арналған мектеп және Қарғалы ықшам ауданында 600 орынға арналған жекеменшік заман мектебі. Сонымен қатар қазіргі уақытта 2 мектептің құрылысы жүріп жатыр. Осы жылдың аяғына дейін құрылысы бітеді. Бұл Алма Сити 5 тұрғын үй кешенінің аумағында 1200 орынға арналған мектеп және Қалқаман ықшам ауданында 1500 орынға арналған мектептің құрылысы аяқталады. Сондай ақ келесі жылы ауданымызда тағы Алма Сити 4 және Алатау даңғылының бойында 2 мектептің құрылысын аяқталуы жоспарлануда. Бұл мектептерді келесі жылы 3-90-да іске беруді жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар ауданымызда 174-ші мектеп бар. Қазіргі уақытта енді бұл мектептің де бала саны асып отыр. Қазір аудан бойынша жалпы дефицит 2300 адам құрайды. Енді осы мектепке биыл жапсарлас құрылыс 375 орындық салу үшін жобалық сметалық құжат әзірленді. Осы жылдың соңына дейін мемлекеттік сараптамасының қорытындысы шыққаннан кейін келесі жылы осы құрылысты да бастауды жоспарлап отырмыз. Балабақшаларға келетін болсақ, биыл Шұғыла ықшам ауданында 320 орынға арналған балабақшаның құрылысы басталып кетті. Келесі жылдың 2-90-да аяқталады құрылысы. Сонымен қатар Нұрлы дала тұрғын үй кешенінің аумағында балабақша салу үшін жобалық сметалық құжат әзірленді. Жылдың аяғына дейін мемлекеттік сараптаманың қорытындысы шыққаннан кейін келесі жылы бұның да құрылысын бастауды жоспарлап отырмыз.
Сонда Шығыл ауданында біз 15 гектар банкке тиесілі бір жер болған. Оны мемлекеттік мұқтаж үшін алдық былтыр. Енді осы 15 гектар жер телімінің аумағында да балабақша салыну жоспарлануды. Жалпы мына қазіргі уақытта аудан бойынша 3 балабақшаны салу үшін жобалық сметалық құжаттаманы әзірлеу үшін документация дайындалды. Қазір конкурстар басталғаннан кейін жобалық сметалық құжаттар келесі жылдың 2-90-ына дейін әзірленетін болады. Жалпы енді айта кетсек, ауданымыздың Алматы қаласының бас жоспарына сәйкес және ауданымыздың егжей-тегжейлі жоспарына сәйкес бізде 7 мектеп және 16 балабақша, сонымен қатар 3 емхананың құрылысы жоспарланып отыр. Енді мына аудан ашылғаннан бері ауданымызда 4 жаңа емхана ашылды. Қазіргі уақытта 2 емхана және 1 дәрігерлік амбулатория салу үшін құжаттар әзірленуде. Ақжар шағын ауданында мына дәрігерлік амбулаторияны салу үшін биыл жобалық сметалық құжаттар әзірленуде. Осы жылдың аяғына дейін ПСД-сі әзірленген кейін келесі жылдың 2-90-да құрылысы бастауды жоспарлап отырмыз. Жақсы, алдағы уақытта осы бастамалардың барлығы мектепте орын тапшылығын жойып, емханаларға түсетін жүктемені азайтады деп сенеміз. Алайда Наурызбай ауданы халқын көп алаңдататын мәселенің бірі ауыз су тапшылығы. Бүгінде су мәселесі ауданда қалай шешіліп жатыр? Енді әрине ауыз сумен қамтамасыз ету, жалпы судың жетіспеушілігі, тапшылығы бұл ауданымызда ең өткір проблемалардың бірі. Бұл проблемаларды шешу үшін қазіргі уақытта қарғалы су тоғаны құрылысын аяқтау бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда бұл құрылыс жұмыстары 80% құрды. 80% аяқталды. 80% аяқталды. Енді бұл объектіні біз 2023 жылдың 3-90-ында тапсыруды жоспарлап отырмыз. Сонда яқы өздеріңіз білес, қарғалы су сүзгілеу станциясының бірге Ақсай су тоғаны бар. Ақсай су тоғаны бойынша осы жылдар бойынша жер мәселелері шешілді. Бұл ұлттық Іле Алатау нацпаркының территориясында болған бұл жерлер. Оларды шығарып, қазір бүкіл құжаттамалары әзірленіп, қазір конкурстық процедура өтті. Мердігер компаниясы бар. Құрылысқа ақша бөлінді. Құрылыс жұмыстар басталып кетті. Енді бұл Ақсай су тоғаны құрылысы бұл кішкене ұзақ мерзімді қажет ететін жоба. Бұл 2025 жылдың 3-90-да бітеді деп жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар аудан бойынша су құбырын кәріз желілерін жобалау және салу жұмыстарын жалғастырып отырмыз біз. Бүгінгі таңда 5 шағын ауданда Жайлау, Құрамыз, Тастыбұлақ, Тау жолы ұзындығын 195 км құрайтын кәріз және су желілерін құрылысы өткізілді. 3 шағын ауданда Ақжар, Таусамалы, Шоғырла бойынша жұмыстар жүргізілуде. Қазіргі жоспарланған 30 км-дің 19 км су жеріне кәріз құбырлары құрылысы жүргізілді. Қалған 11 км-дің осы 2023 жылдың жаз айына дейін бітіруді жоспарлап отырмыз. Сондай-ақ Қарағайлы ықшам ауданы бар. Одан кейін Ақжар, Тастыбұлақ шағын аудандарында осыдан бұрын әзірленген жобаларға кірмей қалған көшелер қалды. Бұлар бойынша да қазіргі кезде жобалық сметалық құжаттамалар әзірленуде. Бұлардың жалпы ұзындығы 135 км су және 132 км кәріз құбырлары. Енді өздеріңіз білетіндей жаңа Ақжар шағын ауданда бізде су проблемасы өте өткір. Бұл проблема бар. Тіпті біз бұл шағын ауданда суды водовозбен тасимыз. Енді тіпті су құбырларын жүргізу үшін кедергілер бар, иә? Сонымен қатар, иә. Енді бұл су желілерді салу жұмыстары бұдан да тезірек бітушеді негізі, бірақ ол жұмыс істеу кезінде жаңағы көптеген тастар шығып, осы жұмыстарға кішкене кедергі келтірді. Бірақ біз осы Ақсай су тоғанын
құрылысының кезінде қала әкімі шешім қабылдаған болатын. Қосымша мына Алматы жерасты сулары кен орнының қорларының су беру үшін сорғы станцияларының құрылысы жасалады және магистралдық су құбыры тартылады. Бұл дегеніміз, яғни бұл әкімдіктің қасындағы жер телімде қосымша скважиналар бұрғылау жұмыстары жүргізіледі. Осы арқылы біз насостар арқылы ағжарға қосымша су көзін ашуды жоспарлап отырмыз. Жақсы, енді алдағы уақытта қарғалы су қоймасы көктемде келесі жылы қолданысқа беріледі дедіңіз ғой. 100% халықты ауызсумен қамтамасыз етеді деп сенеміз. Келесі сұрақ. Наурызбай ауданындағы тағы да бір маңызды түйткілдердің бірі жол сапасы. Бұл ретте қандай шаруалар атқарылып жатыр? Енді жолдарды айта кететін болсақ, жалпы біздің ауданда 348 көше бар, 295 шақырымды құрайтын. Жалпы енді аудан бойынша көшелердің бәрін 85%-ға асфальтталған. Енді әрине бұны көшелердің бәрін асфальттауға мүмкіндік бар, бірақ мына инженерлік желілерді салмай біз оны асфальт жаңағы жабынысын жасау жұмыстарын өткізе алмаймыз. Сондықтан енді биыл жасалып кеткен мысалы мәселелерді айтсам, биыл біз 6 көшеге 10 шақырымды құрайтын орта жол жөндеу жұмыстарын өткіздік. Бұл Қалқаманда Ашымов көшесі бар, орталық көше. Осыдан бұрын бұл көше бойынша метро өтеді деген. Метроның қазір бағыты өзгергеннен кейін бұл көше бойынша өтпейді. Сондықтан осы көше бойынша Райымбек көшесі, одан кейін Тастыбұлақта орталық көшелерінің бірі Таутоған көшесінде осында жұмыстар өткізілді. Қазіргі уақытта Шұғыла шағын ауданында 20 шақырымды құрайтын 7 көшеде орташа жол жөндеу жұмыстары басталды. Бұл жаңағы жол жөндеу жұмыстарымен бірге тротуар салу жұмыстары, одан кейін арық желілерін салу, сондай-ақ сыртқы жарықтандыру көздерін орнату жұмыстарды жүргізіледі. Жаңа құрылысқа келсек, бұл жаңа құрылыс дегеніміз бұрыннан асфальттары болмаған көшелер. Бұл мысалы Ақжар шағын ауданында биыл біз 19 көшеде осындай жұмыстарды өткіздік, 4,5 километрді құрайтын және ұзындығы 7,5 километр құрайтын 5 көшенің жұмыстарын бастап кеттік. Жақсы, түсінікті. Ал енді Қалқаман метро бекетінің құрылыс жұмысы қарқыны қандай деп айтар едіңіз? Қазіргі уақытта Қалқаман метро бекеті бойынша базис мердігер ұйымымен туннель қазу жұмыстары өткізіліп жатыр. Жалпы бұл Қалқаман метро бекетіне қазіргі уақытта Алматы қаласы жер қатынастары басқармасының ақпараты бойынша 92 жер телімі мемлекеттік мұқтажы үшін алыну қажет. Олардың қазіргі уақытта 24-ті сатып алынды, 68-і бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жалпы енді бұл Қалқаман метро бекеті Абай және Ашымов көшелерінің қиылысында орналасатын болады. Енді бұл станцияның құрылысы кезінде қосымша автотұрақ құратын жер, одан кейін жаяу жүргіншілер орындары абаттандыру жұмыстары өткізілетін болады. Енді өздеріңіз білетіндей, былтыр метроның бағыты өзгертілген болатын. Қазіргі уақытта метроның бағыты Абай бойы мен Алатау көшесі мен Барлық базарына дейін барады. Қалқаман станциясы мен Барлық базарының арасындағы ұзындық 5,2 километрді құрайды. Ол жерде 4 станция болады Қалқаман станциясынан басқа. Жалпы енді Барлық базарында жалпы пересадочный узел дейміз ғой. Қалан сыртынан, облыстардан келген адамдар сол жерде көліктерін қалдырып, басқа жаңа қоғамдық көлік түрлеріне метро болсын, автобус болсын мініп, қалаға қатынай алады. Бұл дегеніміз қалаға кішкене экология жағынан, одан кейін жаңа транспорттық жағынан кішкене ауыртпашылықты кішкене азайтады деген сенімдеміз. Жақсы, рахмет, Бағлан Ерболұлы. Хабарымызға қатысып, алтын уақытыңызды бөліп, Наурызбай ауданының даму ахуалы туралы тұшымды ақпар бергеніңізге алғыс білдіреміз. Аудандарыңыз көркейе берсін. Рахмет.
Құрметті көрермен, еске сала кетейін, бүгін бізге студияға қонаққа келген Наурызбай ауданы әкімнің орынбасары Бағлан Дандыбаев мырза болды.